Double digit thousands. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгінгі видеода топ 5 қызықты тауарлар туралы болады. Бірінші тауарымыз ол смартфонға арналған геймпад. Геймпад Samsung компаниясының смартфондарына жарамды, сонымен қатар Bluetooth арқылы қосылады. Бағасы жөнінен 3810 теңге. Ал екінші тауарымыз ол гитара, скрипка формасына жасалынған флешка. Интерфейсінің типі USB 2.0, қабының материалы силикон. Бағасы жөнінен 765 теңгеден басталып, 4550 теңгеге дейін барады. Үшінші бүгінгі видеодағы қызықты тауарымыз ол брелок стилінде жасалынған шыны ыдыстардың қақпағын ашуға арналған кішігірім құрал. Тауар 280 теңгеге бағаланған. Төртінші тауарымыз ол смартфонға арналған подставка. Бағасы жөнінен 545 теңге. Бесінші бүгінгі видеодағы ең соңғы тауарымыз ол IP Wi-Fi-ға жалғанған камера. Камераның түсіру рұқсаты 720p. Бұл камераның көмегімен үйіңізді Wi-Fi арқылы көре аласыз. Бағасы жөнінен 11 269 теңгеден бастап, 14 130 теңгеге дейін барады. Достар, бүгінгі видеомыз осы. Егер де видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басып, арнаға тіркеліңіздер. Бүгінгі видеодағы тауарлардың сілтемесі және де VPN сайтындағы кэшбэк сервисінің сілтемесі видеоның астында болады. Сіздермен болған Қазақша Алиэкспресс арнасы. Келесі кездескенше!